Облысқа Қазақстан халқы ассамблеясы кәсіпкерлер қауымдастығының вице-президенті Жанболат Тангиев келді. Вице-президент мәдениет үйінде кәсіпкерлер қауымдастығы филиалының төрағасы мен облыстық ассамблея өкілдері арасында кездесу өткізді. Жиында Қазақстан халқы ассамблеясы кәсіпкерлер қауымдастығының даму стратегиясы сөз болды. Сондай-ақ жаңартылған тұжырымдама талданып, әлеуметтік маңызы бар жобалар талқыланды. Тот потенциал, который у нас есть. Қауымдастық еліміздегі инновациялық жобаларды іске асыруда басты рөл атқарады. Біздегі бас консулдықтар саны 4-теу, бірнеше елмен шектесіп жатырмыз. Еліміз үлкен мүмкіндікке ие. Енді қауымдастық жұмысын барынша күшейтіп, интеграциялауымыз керек.